Так, хей, бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нойзи. Короче, арнада көп видео шықпай кетті, енді кешірім сұраймын, ауырып қалдым, короче. Менің қасымда қазір Хейзи. Хей, бәріне сәлем, достар. Короче, осындай видео, енді кешірім сұраймын, енді видео шығып тұрады деген ойдамын. Ал біз видеоға кеттік. Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Так, уф, ё-моё, ұйқымнан тұрдым ғой әрең дегенде, короче. Хей, бәріне сәлем, короче, сендермен мен, Нойзи. Ё-моё, Хейзи әлі ұйықтап отыр. Түш. Тұрсай. Бір бар, школа қарай, өзі. Короче, достар, мен үй аламын сондай өзіме, короче. Бір жұмыс орны, короче, мына мындай, мындай. Мынау да тоже менің нәрселерім. Мен типа андай ұста, ұста сондай ғой менің тірліктерім. Мына жақта да сондай, сондай мына заттың бәрі менің заттарым. Ол жұмысты қалай істейсің, андай мындай десеңдер, короче. Келемін. Мына сундугымды ашамын да, мына мен, мынаны, ой. Так, а, енді істейміз, мынаны істейміз. Так, верстакты ашамыз да. Ішінен броник, осындай заттардың бәрін істеп алуға болады, короче. Сондай, короче, өйстіп істеймін жұмысын. Осы осының ауылға, қалаларға апарып сатамын. Ал астында болса, мына нәрселер, короче. Невидимостьтікін істедім екеу. Енді, короче, бүйтеді екенсің, былай, былай, былай істейсің, мында, короче, андай бір сары бір зат болады, ұмытып қалдым. Сол затты қоясың да, короче, жоспар нәрсе істейді. Ақша бар менде, ақша бар менде әзірге, нормально. Істеп алыппын. О, ақша дейтін жетті. Міне, мына деп айтпақшы, шедиде бар екен андай. Міне, осында, осында бір бәле істелінеді, короче. Қалай істелетіні? Нәрсе қыласың, короче. Походу, бұл нәрсе дұрыс емес мына жерде. Қазір тұра тұрыңдар. Тағы бір зелье қояйын. Мынаны алып, былай істеймін. Короче, осындай бір нәрсе өзім қанша кеше ма істедім. Кеше істедім. Мен тамам шамалы ауырып тұрмын, кешірім сұраймын. Шеде жүр мына жақта. Солай енді. Сыртын көрсетіп кетейін. Мына жерде шөп, мындай кварцевый блокпен шөп, мындай әдемі болып тұр. Так, сөйтіп красота, короче. Звук запись было слышно в Майнкрафте что-то. Айтып қатты шығып кетті енді. Так, музыка, громкость звука. Е, болды, әдемі болды, сос болды. Мынау печка, андай компьютер істейтін, мынау карта істейтін. Мынау садақ, сондай нәрселер, садаққа арналған, атып тигізесің, короче, сондай нәрселер. Мына менің дамытатын нәрсе, короче, уровень прокачивать етіп береді. Сол, короче. Так, мен қазір бүгіндікке өзі, ой. Так, мынаны аламын. Үш броник сондайларды істеп алуым керек. Қазір, так, алмазный броник. Мен не істесем ба? Бар ма сенде? Иә. Істей берсей. Так, енді золотой істейік. Мынаның бәрін қалаға апарып өткізуіміз керек. А, кирка, мека, железный нәрселердің бәрін істеп аламыз. Ножницаға шейін керек болар. Так, мындай темір, мындай алмазный блок аламыз и есік аламыз. Темір есік. Короче, достар, мен осындай тола зат болды менде, короче, қарап кетіңдер. Енді, короче, осыларды қалаға барып, қалаға өткіземіз, короче, қалаға барған кезде видеоны жалғастырамын, короче, екен. Мына заттардың бәрін тасудай. Қала дегенде ауылға баратын шығармын. Білмеймін, короче. Сол. Хейзи, барасың ба сен? Аха. Қалаға барып мыналарды өткізуіміз керек қой мендегі заттарды. Ақша алуға. Е, иә. Барам, барам. Короче, достар, сол жаққа барған кезде видеоны жалғастырамын енді. Так, достар, енді қалаға келіп, уже біраз нәрсемді өткізіп тастадым. Біраз дегенде бір екі, үш, бес, алты нәрсе өткіздім. Бір стак ақша алдым уже. Бір қанша, 20 000 теңгедей шықты мына жерде уже, по идее, нормально. Қалған ақшалар, қалған заттарды өткізу керек. Мынау, мынау екен қалған осы өткізетін күнде. Так, сәлеметсіз, апай. Ол сәлеметсіз бе? Короче, броник, мынандай есік, бәрін сіздер қабылдайсыздар ғой, иә? Иә, иә. Қазір сіздерге мынаны, ой. Так, мынаның бәрін алып алыңыздар өзіңізге. Так, былай. Айтпақшы, Хейзи қай жақта десеңдер, Хейзи ал жолда ауылға барып, там апа әжелермен амандасып қайтарда мені алып кет дейді. Сол, короче, заттың бәрі. Бұның бәрі бір қанша, біраз ақша болатын шығар, иә? Иә, қазір ақшасы Ойбай. беремін. Тортын жеп қойдым. Хаңыз ақшаңыз, тортыңызды жеп қойдым мен. Так, Қазір ақшаңды ұстаймын. Маңызды торт. Мына 4000 теңгені. Так, лақтырыңыз. Қазір. Так, міне, сосын. Так, ол, міне, бір стак лақтырдық, ей. Ар өзі қойып отыр. Так, енді лақтырыңызшы. Так, о, так, бір стак, екі стак. Қазір тағы да бар. А сіздер бутылкада қабылдайды екенсіздер ғой, ә? Иә. Онда қабылдасам, мынаны. Так, о, міне, міне. Болды ма? Иә, болды. Так, достар, енді осындай болды. Короче, біраз ақша шығарамын мына қарасаңдар. Ё-моё. Баймын десем ғой, короче. Осындай видео болды, короче, сендермен бірге мен болған, короче. Ну, сау болың.